1991 жылы, 5-ші желтоқсан. Қазақ СР орталық сайлау комиссиясы желтоқсанның бірінде өткен жалпы халықтық президент сайлауының ресми қорытындысын жария етті. Таратылған мәлімет бойынша сайлаушылар тізіміне енген 10 миллионға жуық азаматтың 9 миллионға жуығы науқанға қатысты. Өз таңдауын жасады. Бұл жалпы сайлаушылардың 88,123% болады. Нәтижесінде 8 миллион 600 мыңнан астам азамат Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс берді. Бұл сайлауға қатысқандардың 98,8%. Дауыс беретін азаматтардың сонда ықыласыменен былай айтарым құлшынысы болды. Соны бірінші әркім адам сезініп отыр. Осында Қазақстан тарихында бірінші рет өз президентін тәуелсіз ел ретінде сосындай сайлап атқаны. Қолдауы өте жоғары болды. Қазақ КСР президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев осы лауазымға сайлануына орай Куба Республикасы мемлекеттік кеңесінің және үкіметінің төрағасы Фидель Кастродан, Украинаның президенті Леонид Кравчуктан құттықтау жеделхаттарын алды. Нұрсұлтан Назарбаев ЮНЕСКО делегациясын қабылдады. Ұйым өкілдері Қазақстанда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің халықаралық семинарын өткізу туралы ұсыныс жасады. Халықаралық деңгейдегі шара Қазақстанның әлемдік ақпарат кеңістігіне неғұрлым тезірек интеграциялануын көздеді. Бұрынғы баспасөздердің барлығы партияның қолында болды ғой. Енді біз тәуелсіз баспасөз жарияладық. Ол тәуелсіз баспасөз қалай болу керек? Ол кімнің құзырында болу керек? Оны кім қаржыландырады? Міне осы жағдайлардың бәрі жаңадан ашылып, жаңадан басталған кезде біз содан ЮНЕСКО-мен келісіп отырып, үлкен халықаралық конференция, тәуелсіз басылымдардың үлкен халықаралық конференциясын өткізуді жарияладық. Президент оны қолдады. 1992 жылға белгіленген халықаралық жиынға 70-ке жуық мемлекеттен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері шақырылды. Әлемдегі белді, беделді журналистік ұжымдардың құрылтайшылары, басшылары мен тілшілері өзара тәжірибе алмасатын болып келісті. Әртүрлі көзқарастағы адамдар, әртүрлі мемлекеттерден, Азия мемлекеттерінен, Европа мемлекеттерінен 200-ден астам адам келді. Біз әлемге ашылдық. Әлем бізге ашылды деген сонда. Және біз ендігі жерде біз мына ақпараттық дүниежүзілік кеңістіктің бір мүшесі боламыз деп соған ұмтылды. Қазақстан осы кездесуден кейін 5 айдың ішінде ЮНЕСКО-ға мүше болды. Осының арқасында Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, тамғалы петроглиф тас кешені, Ұлы Жібек жолы дәлізі бойынша 8 нысан, Сарыарқа мен солтүстік Қазақстанның даласы мен көлдері әлемдік мұра тізіміне енді. ЮНЕСКО қорғайтын тарихи ескерткіштер қатарына қосылды. Табиғи объектілерді қарастыратын болсақ, жалпы 2008 жылы алғаш рет Орта Азия бойынша биосфералық объектілер енгізілді. Қазіргі таңда адам және биосфера бағдарламасы аясында жалпы Орта Азияда 16 объект ЮНЕСКО тізіміне енгізілген. Соның 10-ші осы Қазақстан жеріне тиесілі. And this is why I believe that the initiatives that His Excellency Nursultan Nazarbayev Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап білім, ғылым мен мәдениетті дамытуға ерекше ден қойды. Олар күрделі кезеңдерде жүзеге асты. Бүгінгі толағай жетістік Қазақстанның мәдениетаралық диалог арқылы бейбітшілікті нығайтуға қосқан үлесі дер едім. ЮНЕСКО Қазақстанға жемісті ынтымақтастық үшін ризашылық білдіреді және болашақта көп жылдар бойы әріптес болуға ниетті. Қазіргі таңда Қазақстанда ЮНЕСКО-ның қорғалуына алынған 10 материалдық емес рухани құндылық бар. Олардың арасында киіз үй, қазақ күресі, Наурыз мерекесі, асық ойыны, тоғызқұмалақ және сұңқар мен аң аулау сынды қазақтың ұлттық мұралары бар. Негізгі мақсаттың өзі бірі ең алғаш соны сақтап қалу, екінші соны дәріптеу. Біздің әлі де болса мына тізімге енбеген құндылықтарымыз өте көп. Осы тізімге енгізу арқылы біз қазір халықаралық туризмді дамытуға жол ашып отырмыз. ЮНЕСКО бұл тек қана жауапкершілікті күшейтеді. Біздің өз құндылығымызды дәріптеу ол өзімізге байланысты. Тәуелсіздіктің алғашқы күндерінен бастап Қазақстан әлемдік ақпараттық мәдени кеңістік аясында халықаралық ынтымақтастықтың белсенді қатысушысы ретінде өз-өзін көрсете алды.
Бұл ретте ЮНЕСКО үшін елдің ішкі және сыртқы саясатының сабақтастығы мен бейбітшіл ұстанымы аса маңызды.